Қазақстанда 11 жастағы қыздарды адам папилломасы вирусына қарсы екпегі басталды. Ата-аналарының өтініштерін ескере отырып, 12-13 жас аралығындағы қыздарды адам папилломасы вирусына қарсы қайталама иммундау жүргізу туралы шешім қабылданды. Бұл туралы журналистерге брифингте айтылды. Ел бойынша 11-13 жас аралығындағы 1600-ге жуық қыз балаға адам папилломасы вирусына қарсы екпе жасалды. Иммунизация кері әсерін бермеген. Вакцинация білім беру ұйымдарының медициналық кабинеттерінде және тіркелген жеріндегі емханаларда қыздардың ата-анасының немесе заңды өкілдерінің хабардар етілген келісімінен кейін жүргізіледі. Вакцинаны тегін алуға болады. Вирус от человека к человеку. Вирус адамнан адамға келесі жолдармен беріледі. Адам папилломасы вирусының 30-ға жуық түрі жыныстық жолмен беріледі. Сирек жағдайларда туылған кезде вертикальда. Вирус анадан балаға оның туу каналы арқылы өту кезінде жұғады. Вирус ылғалды ортада тез көбейеді, сондықтан қоғамды орындарға, сауналарға, ванналарға, спорт залдарына, дәретханаларға, бассейндерге барған кезде жеке гигиена ережелерін сақтау керек. Адам папилломасы вирусы инфекциясы жатыр мойнының, шыныс мүшелерінің, көмейдің және ауыз қуысының қатерлі ісігін тудыруы мүмкін. Жыл сайын дүние жүзінде жатыр мойны обырынан 300 мыңға жуық әйел қайтыс болады. Соңғы 20 жылда бұл ауру біздің республикада 26% өсті. Қазіргі таңда Қарағанды облысында осы 8 ай көлемінде астам әйел скринингтен өтті. Бұл яғни жатыр мойнының қатерлі ісігінің алдын алу ең бір шарасы болып табылады. Сіздерді осы скрининг жыл сайын жылына бір рет скринингтен өтуге шақырамыз. Сонымен қатар балаларыңызды, 11 жастағы қыздарыңызды осы адам папиллома вирусына қарсы екпені алуға шақырамыз. Бұл вакцина Гардалис деп аталады. Халықаралық деңгейде тиімді және қауіпсіз екені дәлелденді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ұсынған және сертификатталған. Қазақстанда сараптама мен тіркеудің барлық сатыларынан өткен. Дилнаш Шенгерей, Қайрат Әлиев, Бүлдірген Асығат, Сарыарқа телеарнасы.